Сәлем балалар. Бүгінгі көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Балалар, біз бүгін қызанақты тұқымынан егіп, оны көшеттеп, және де егіп, өскенше бақылап, бағдарлайтын боламыз. Қызанақтың не пайдасы? Балалар, бізге қызанақтың пайдасы өте көп. Біздің өсуімізге, жетілуімізге көп әсерін тигізеді, және де біздің асқазанымыздың тамақ қорыту жүйелерін жақсы қорытады екен. Және де оның құрамында С, Е, К витаминдері өте көп. Олар бізге көп пайдасы бар. Енді бізге қызанақты егу үшін арнайы ыдыс, көкөністерді егуге арналған топырақ, қызанақтың тұқымы және су керек болады. Ал балалар, сендер енді қызанақ топырағын бірге салып, егуге дайындайық. Сен сал. Қолмен алып. Қолын қағып жүрші. Топырағын әдемілеп салып аламыз. Енді топырақты былайынан қоя тұрайық. Оған біз қызанақтың тұқымын дәймен сеуіп шығамыз. Оның үстіне жұқалап тағы бірінші топырақпен жауып аламыз. Қызанақтың тұқымдары көрінбей жерге сіну үшін. Енді содан кейін барып қызанаққа су құямыз. Жаймен құйып шығамыз. Суын құйдық. Енді осы қызанақтың өсіп шыққанын біз күнде бақылап отыратын боламыз. Балалар, қараңдаршы, біздің еккен қызанағымыз үлкен болып өсіпті. Енді біз бұны бақшаға апарып отырғызамыз. Бақшаға апарып отырғызуға дайынсыңдар ма? Иә. Ұстап тұрсайын, Рәли. Немен, сол жан-жағымен көмсе анандай. Қараңдаршы, біздің еккен қызанақтарымыз гүлдей бастапты. Біз қызанақты суару үшін тамшылату әдісін қолданамыз. Ол кезде қызанақтың түріне тамшылату арқылы су барады. Одан біз көп суларды үнемдейтін боламыз. Қолдап суаратын болсақ, оған көп су кетеді. Ал тамшылатып суару арқылы біз суымызды үнемдейміз. Ағымыз гүлдегеннен кейін осылай жасыл түйнектер шығарады. Осы жасыл түйнек өсе келе қызыл қызанаққа айналады. Біздің еккен қызанақтарымыз пісіп дайын болыпты. Бізде осындай әдемі қызанақтар шықты. Енді бұны біз асқа пайдаланып жейтін боламыз. Бұдан көптеген салаттар жасаймыз. Біздің бақшамыздан жинап әкелген қызанақтарымыз әдемі болып, қып-қызыл болып пісіпті. Енді бұдан біз қызанақ шырынын жасаймыз. Ол үшін бізге арнайы құралдар керек. Саламыз ішіне. Дәмін көреміз ба? Иә. Дәмі қалай екен? Күшті. Сен енді менің. Енді менің көзім көп болады.